Мемлекеттік Қуршақ театры біраз уақыттан бері әлемдік классика туындыларының кейіпкерлерін Қуршақтар бейнесінде сөйлету арқылы ұлттық театр өнеріне жаңа бір леп әкелгендей. Бүгін көрермендер назарына ұсынылғалы отырған Шекспирдің Ромео Джульетта трагедиясы ерекше шешімімен сахналанған қойылым. Шекспирдің әйгілі шығармасы әлем театрларының репертуарынан орын алған. Сондай-ақ қазақ сахнасында да сән мәрте қойылған. Әр режиссер туындыны өзінше қабылдайды және алуан түрлі шешімен сахналайды. Трагедия Қуршақ театры тарихында тұңғыш рет қойылып отыр. Режиссер Дина Жұмабайдың бұл осы театрдағы екінші спектаклі. Ол басты кейіпкерлерді сынақтан өткен елуден аса қыз-жігіттің ішінен таңдап алыпты. Біздің өміріміз қатал ғой. Қазір неше түрлі дүниелер болып жатыр. Былай қарасаң, неше түрлі жаңалықтар. Енді ғаламда неше түрлі оқиғалар болып жатыр. Именно ішкі жан дүниелері әлі бұзылмаған пәк. И көзқарастары басқаша. Бір-біріне қарағанда, адамдарға қарағанда бірінандай искра дейді ғой орысша. Я ұшқын бар көздерінде. Соған қарап, екеуі келіскен сияқты. Верона корольдігіндегі Монтекки мен Капулетти әулеттерінің арасындағы бітіспес араздық Ромео мен Джульеттаның сүйіспеншілігіне тосқауыл. Бір-біріне ессіз ғашық болған бозбаламен бойжеткенге ештеңе де кедергі емес, тіпті өлім де. Махаббаттан опа таппай, опат тапқан ғашықтардың бейнесін Темірбек Жүргенов атындағы Ұлттық өнер академиясының студенттері ғалым Амангелдіұлы мен Салтанат Төребай сомдады. Спектакльдегі тағы бір ерекшелік, бір әртіс бірнеше рольді қатар алып жүреді. Арай Сақтағанова Леди Капулетти, Леди Монтекки, Розалина бейнелерін сомдаса, Шохан Құлназаров, Лоренцо Прядар, Тибальт, Капулетти, Монтекки рольдерін ойнайды. Ал Мақсат Қамалов, Меркуцио, Эскаль, Парис, Бальтазар, Бенволесында кейіпкерлерге Қуршақтар арқылы жан бітіреді. Бізге қиынға түсіп жатқаны, бастан аяқ біз физически қимылда жүреміз. Мысалға бір затымызды алып кетіп баратсақ та өзіміздің сөзімізді айта кете, ана заттық өзімізден қоса іле кете, соны былай қарап тұрсаңыз, 3-4 нәрсені сол моментте бітіріп кетіп жатқан жайттар, сондай сәттеріміз көп бұл жерде. Биыл жастар жылы, оларға түрлі салада өз мүмкіндіктерін көрсетуге қашанда жол ашық. Жас режиссер Дина Жұмабайдың жаңашылдық көзқарастарымен ұстанған бағытына мемлекеттік Қуршақ театрының басшылығы қолдау көрсетіп келеді. Режиссердің Ана жер ана қойылымы бірнеше республикалық және халықаралық фестивальдің жүлдесіне ие болған. Ромео и Джульетта спектаклі де болашақта Мәскеу қаласында өтетін фестивальге жол тартпақ.